мұрдағыле қалыптан қалған система пара алмай, 10% ставқы сияқты системалы коррупцияның аяғы тыйылбай жатқандай сезілуде. Бұға ел абдан наразы. Тест бойынша өзімді ойымды айтып кетейін. Модернизацияға чейін тесттің қуаттылығы 666 мегаватт болчы. 386 миллион долларға модернизация жасалғандан кейін 300 мегаватт қошылып, қуаттылығы 966 мегаватт болыш керек еле. Бірақ азыр күчірді 812 мегаватт беріліп жатады. Анда 154 мегаватт қайда?